не жақсы, дүниеде дала жақсы, көп жылқының ішінде ала жақсы, ғұмырыңды әрі қарай жалғастырар, артыңдағы тұяғың бала жақсы, қыс болса, көлді жабар мұзда жақсы, келтірер астың дәмін тұзда жақсы, тіріңде өрісіңді кеңейтетін, гүліңдей мәпелеген қызда жақсы демей. Меккеменен Мәдина жолдың ұшы, ұзақ сапар дейді ғой барған кісі. Әкеңменен анаңды құрметтесең, Мекке болып табылады үйдің іші демей ма ағайын. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның қадамында нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде құт болмайды демей ма ағайын. Баршаларыңызға жақсы болуды Алла нәсіп етсін. Бір жақсы сөзді жаттасаң, хат болары ақиқат. Ағайынды мақтасаң, жақ болары ақиқат. Жақсы тайды бақтасаң, ат болары ақиқат. Үлкендерден баталсаң, бақ болары ақиқат. Берейін деген қолына, байлап қояр жолына. Бермеймін деген қолына, таптырмайды пұлына деген ағайын. Қадірменді ағайын, дүниеде теңдесі жоқ қазақ халқының көк түсті жалауы бар. Сол жалауды жарқыратып, желбіретіп, төрткүл дүниенің төріне апарып тігетін қазақтың батыр ұлдары менен батыр қыздары көп болсын ағайын. Жалқұйрықты жәнуар қамыс құлақ, саған мінсем әйтеуір намыс тұрады. Біздің білекті, жүректі, намысты азаматтарымыз емес бар ағайын. Жігіттің жолбарысы арланы бар, ағиық арғымағы тарланы бар. Әкімі ақынымен батыры көп, қазақтың айтшығандай арманы бар. Құлақтан кіріп бойдалар, әсемен мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең, менше сүйдіп, дана Абай атамыз айтқандай керемет әнге кезек берсек. Ер жігіт жүрегін халқына береді, жанын Аллаға тапсырады, намысын ешкімге бермейді демей ағайын. Біздің намысты, білекті, жүректі азаматтарымыз. Қарабайыр қазанат, қара жолда қалдырмас. Қара жолда қалдырып, қанатыңды талдырмас демей ме қадірменді ағайын. Сараң адам ақша деп қайғырады, жомарт адам міскінді тойдырады. Біреуден алған нәрсең емес сені, біреуге берген нәрсең байғылады деген ағайын. Әке біліп салдағы балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары, ана тамыр бойымен бәріне де тіршіліктің жылуы таралады демей ағайын. Таң қалам, талғамыз зор тарландарға, таң қалам заман озық заңғарларға, шауқарға, ұзақ қарға құзғын болып, 300-ге бөлінеді қарғаларда, бір-бірінің көзін бірақ шықылмайды, жағаласып қонса да жардан жарға. Қарға кеш, қарғалардың ынтымағын, қазаққа нәсіп қылса арман бар ма демей ме ағайын. Палуан айта, мына Алла еліміздің ынтымағын берсін, ынтымағы бар жерге бақ пен дәулет өзі келеді демей ме ағайын. Керек ауыздығын шайлайтынын, бап керек сол тұлпарды сайлайтынын, жүректі ерге мықты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнайтын демей ме ағайын. Біздің ат құлағында ойнайтын, білекті, жүректі азаматтарымыз ағайын. Аттың несі артық, жүрісімен күш артық, ердің несі артық, ерлігімен іс артық демей ме. Палуан бөлексін. Жүйріктен жүйрік азар жарысқанда, батырды батыр жығар алысқанда, бетпе-бет екі мықты белдескенде, айлакер алып соғар шалысқанда демей ме ағайын. Бабаларым батасын дұрыс берген, бұл тойға таныспенен біліс келген. Той жасаңдар ағайын, той жасаңдар, той жасаға қазаққа ұрыс кірген деп жатсақ мұны. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақта
Алдайса басқа дәулет құралмаған. Күніне мың бәлеге жолықсаң да, сонда да күдеріспе. Бір Алладан деп, палуан Алла деп әрекетіңді жаса. Әкеңнің алған жары жақсы болса, балалық шағың жақсы өтер. Өзіңнің алған жарың жақсы болса, жастық шағың жақсы өтер. Балаңның алған жары жақсы болса, кәрілік шағың жақсы өтер демей ма ағайын? Әрекетіңді жаса палуан. Қырандай көк аспанда ұшсам деймін, жылқыдай кең далада шапсам деймін. Елімде бүгінжектің күнін кешпей, қасқырдың бөрісіндей болсам деймін. Жат елге еліктемейді бәрі боп, өмірде қазақ болып қалсам деймін. Көктеп болған соң ба төлетегім, жылқыға жаным құмарың едекенін. Сезеді жануарда бұл қазақтың, өзіне тартып туған өрекенін демей ағайын. Шеберді шебер дегенше, Алланы шебер десе шай, қар жаудырып қыс қылған, жұмыртқаны қос қылған деп, майлы қожа атамыз айтқандай, Алла деп әрекетіңді жаса палуан. Екі балаң біріксе дәуді өлтірер, ажал жетсе аурусыз сауды өлтірер. Қаны безер бұзақы жаман келсе, тыныш отқан жеріңе дау өлтірер деген мұра. Таптыны жетіп жатқан мұны көкпарымызды бұзбайық, ешкім еткеннен көкпар беріп жатқан жоқ. Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас. Алла деген бәндәлер, ақыретте қор болмас демей ма ағайын? Тоның құндыз болса да, жағаменен жен керек. Әкең патша болса да, ағайынмен ел керек деген ағайын. Атың кейде шаппаса көрсінесің, шаппаса да үйіңде ат кісінесің. Ақшаңа тұлпар алып баптай білсең, аттың сонда ғана рақатын түсінесің демей ма ағайын? Өзендегі өлшеулік аяғыстар, қарияға қарасаң аяныш бар. Намыстан ба жүр алмай қалса олар, кезік келер, сенің де таяқыстар деп жатпай ма ағайын? Ежелден қазақ халқы жылқы баққан, қазаққа мал төресі жылқы жаққан. Жарысы көкпардарды көлік қылып, өмірінің ырысын содан тапқан. Қазаққа ең жақыны жылқы малы, жүрегі жылқы көрсе жылқынады. Ежелден атам қазақ қанат қылған, жүйрігі таңдап мініп жылқыдағы деп ардақтаған қадірмен қонақтар. Өрістеріңіз жылқыға тосын, қазақтың әрбір отбасында шаңырағында қазығына тұлпар ат байлансын. Тұлпар ат күндіз өзінің тілеуін тілесе, түнде егесінің тілеуін тілейді деген ардақтаған. Жасап, шап айналайын палуандар мұны, бәрек елде мұны. Неменеңе жетістің бала батыр, қариялар азайып бара жатыр. Бірі мініп келместің кемесіне, бірі күтіп, әлеге жағада тұрдып жатса. Дүниеге келер бір рет, дария кеуде таумысын, құрыштан құйған құдырет, қарттарым аман саумысын деп бір ақсақалдарымызды құрметтеп. Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек, жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек деген қадір